Жігіттер армиясы. Вилла жалдап қойдым. Мальчишник, қарасай, ұйқы ма? Менің вайбым қыздарға тездетіп үйге қайтың. Местоположение жібер. Әйелдерімізден қалай сұранамыз? Ойбай, Индира. Не болды? Серік қайтыс болыпты. Неден қайтыс болыпты деймін? Мен өлтірді дейсің ба? Брус топырақ салады да. Мынау өзіміздің таба нан емес пе? Жеп көрсем болады ма? Айналайын, ау, топырақ емес қой, нан ғой, әрине болады. Не болды? Не істейміз? Оянбайтын ау. Оянбайтын несі? Тұтамыз. Көтерген жүк жүгілді. Қой, жүгіңді өзің көтере, айналайын. Сен ғой, не бәріміз алып кетейін деп тұрсың ба? Қолыңа сен мойныма көтер давай. Е, тәке айтсайшы. Әмпай жампай болып отыр едіңдер ғой екеу. Менде жампай болды, ампай болған жоқ. Ізім қалды ғой, біздің де артымызда із қасында. Басқа селен қалмай қойсыншы із. Анау жүрген қайнатам ғой менің. Маған ақыл айтқанда бәле дейді. 14 жыл, 20 жыл болып еді. Екінші семьям бар еді менің. Подкастқа шығып, масқара болып тұрмайық. Тоқта, е! Тоқта! Тоқта деймін! Братан, секірме! Секірме! На, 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 на.